жүрейін. Жаңа бәрі тест болды. Бөліп. Оя. Бір болу керек. Все. Бәрі тамаша. Кеш жарық. Так. Көп сөйлемейін бастайық. Так, SDU олимпиадасы қашан болады бізде? 3 наурыз күні болады. Жазылу әлі жүріп жатқан сияқты. Жазылу жайлы сол SDU-дің сайтынан көрсеңдер, біліп алсаңдар болады. Мынандай кітапшалар бар ғой сыртында, SDU SPT олимпиадасы деген. Міне сондай кітапшаның ішінен алынған нұсқа. Шамамен осыған ұқсас тест келеді. Ал кеттік. Бірінші сұрақ odd one out, то есть артық бір сөзді табыңдар дейді. House, apartment, home, flat, track. House деген үй, apartment деген пәтер, home деген үй, flat деген пәтер. Сонда home, apartment, home, flat, house, apartment, home, flat дегеніміз үй. Жалпы үйді сипаттайды. Track деген сонда артық сөз. Осы болып табылады. Келесі. Air becomes liquid about minus 190 degrees Celsius. Температура жайлы әңгіме болса, всегда at болады. At болады. Неге? At'тің бір қызық жері бар, ол бізде нақты шамаларды көрсеткенде бізде at қолданылады. Келесі. A cockroach can live several weeks with its head. Cockroach дегеніміз бізде муши дегеніміз таракан. Бұл таракан өмір сүре алады, бірнеше апта оның басын, скорее всего, кесіп тастау, оның басын кесіп тастау. Мына жақта бізде басын кесіп тастау дегеніміз негативті мағынадағы фразалық етістік. Негативті, ода дәреже негатив болу керек. Cut on ол позитив, into позитив, along ешқандай дәреже жоқ, off-та керісінше cut back деген нәрсе жоқ. И cut along деген нәрсе жоқ. И cut into деген жоқ. Cut on немесе cut off. Осындай екі бізде фразалық етістік бар. Кесіп тастау бұл мағынада бізде D варианты келеді. Так, ана сұрақ талдадық. Келесі. Find the nouns with correct plural form. Дұрыс көпше түрі бар зат есім табыңдар дейді. Louse, нанка lice болады. Нанка roofs, нанка feet, нанка bacteria, zoos, fish болады, sheep дұрыс и walls болады. Сонда 4-5-7 Е варианты болады. Келесі. Find the derivatives of the verb rotate. Rotate деген етістік бар, соның нандай түбір тектес сөздерін табыңдар. То есть түбірлері бірдей болып табылатын сөздерді табыңдар. Ол бізде rotation, rotative, rotator и rotational осы болады. 3, 4, 6, 8 міне. 3, 4, 6, 8 варианты болады. Rotable деген жоқ, road деген жоқ, и rotating деген келмейді. И rotate ship ондай сөз жоқ. Келесі. You have sense of smell when you are sleeping. Біріншіден көреміз, сөйлем хабарлы, сондықтан any болмайды. Few мына жаққа келмейді, өйткені sense саналмайды. Something мына жаққа келмейді, noun мына жаққа келмейді. Сонда no ғана қалады. You have no sense. Сенде мүлдем сезу сезімі жоқ, сен ұйықтаған кезде. Осындай мағынада болады. Келесі 571, 571, міне Е варианты. Келесі, find the definition of the phraseology. Piece of cake. Piece of cake дегеніміз жеңіл деген сөзді білдіреді. Сонда идиома
Міне, С варианты. Something easily obtained or achieved. Міне, easy дегеніміз жеңіл. Жеңіл қолға түскен зат. Келесі. Find the synonyms of the adjective clever. Clever дегеніміз ақылды. Осыған синоним табамыз. Міне, 2, 5, 6. 2, 5, 6. Міне, D варианты келеді. Келесі. Find the modal verbs with a similar meaning. You are allowed to take these brochures with you. Сенде рұқсат бар. Мына қағаздарды алуға. Сенде рұқсат бар. Мен саған кеңес беріп жатқан жоқпын. Сен ала аласың, дұрыс, рұқсатың бар. Сен міндетті емессің, сенде рұқсат бар. Мен кеңес беріп жатқан жоқпын. Так, 7 болады, 2, 7 болады. D мына жаққа келмейді. И had better бұлда бізде ақыл кеңес, я. Had better бізде ақыл кеңес, жақсы болар еді деген сияқты. 8-де келмейді. Сонда can және may, осы екеуі келеді. Сонда allow дегеніміз рұқсат беру. Сенде рұқсат бар. Егер менде рұқсат болса бір нәрсені алуға, мен оны ала аламын. Және мен оны мүмкіндігім бар алуға. Ала аламын дегеніміз can, мүмкіндігім бар алуға дегеніміз may. Міндет жайлы ешқандай әңгіме айтылып жатқан жоқ мына жақта. Ақыл кеңес жайлы әңгіме айтылып жатқан жоқ. Сонда 2, 7 болса, бізде Б варианты. Still got my money. Кеттік. The wild pandas. Жабайы панданың diet consists of 99% of bamboo. Pandas болады. Келесі мұхит болса Z, мына жаққа ешнәрсе қоймайды. С болады. Келесі the correct usage of the degrees of adjectives. Сын есімнің шырайларының дұрыс қолданған тамдарды. He is the most smartest. Most smartest болмайды. Get taller. Мына жақта бәрі нормально. You should be attentiver. Attentiver емес, more attentive. These are as cold. Yesterday he started to feel badly деген сөз жоқ. Worse. Е болмайды. Сонда Б болады. Келесі. We dinner when the electricity suddenly went off. Мына жақта 100% went off болады. Біз тамақ ішіп отырдық, свет өшіп қалғанда. Сонда біз тамақ ішіп отырдық, созылмалы болады да, светтің өшіп қалғаны 1 секундта болып қалады. Сонда мына жақта бізде continuous болады созылмалы түрде. We were having suddenly went off. Міне, С вариант келіп тұр. Still got my money. Келесі. To work now. Now тұрса I am going. Е болады міне, I am going. Келесі. I was tired because Міне, қараңдар, мынаны қалай айтамыз. Міне, мен сендерге past perfect түсіндіргем. Мынау қазіргі момент, now деп қоям. Мынау бізде өткен шақтағы момент. Міне, мынау бізде өткен шақта болды. Мен шашадым мына моментте. Мен шашағанға дейін мен теріп жаттым. То есть компьютермен теріп жаттым. Мен теріп жаттым, ол міне шашағанға дейін болды. Өткен шаққа дейін болған нәрсенің барлығы бізде past perfect деп аталады. Сонда жауаптарынан past perfect іздейміз. Міне Б болмайды, С болмайды, Д болмайды, Е болмайды. Past perfect міне біреу осыған. Had been typing. А варианты ғана кепті. Осы дұрыс жауап. Келесі. This time tomorrow we by the pool at the hotel. Мына жақта не деп тұр? This time tomorrow. Қайтадан сигнал сөздер. Мына уақытта ертең. Ертең мына уақытта. Бұл бізде дәл нақты бір уақытты көрсетіп тұр. Сондықтан continuous қолданамыз. И келесі шақ. Will be sitting. Міне Д. Міне келесі шақ. И мынау бізде continuous. Барлығы келіп тұр. Келесі. Мынандай сұрақтарды қалай шешеміз? Қараңдар. Бізде көбіне былай болады. Мына жақта болымсыз болады. То есть минус деп қойын. И мына жаққа болымды болады. Бұлар бізде бір-біріне антоним болуы керек.
Мынау бізде болымды болса, сәйкесінше мына жақта бізде болымсыз сөйлем болу керек. Сондықтан Б қате, С қате, Д қате, Е қате. Бір ғана болымсыз бар, ол А. Бұл бірінші момент. И екіншіден просто мынау бізде мынау қате жауап қой. Мынау қате жауап. А бізде қате жауап, өйткені короче, мен айтып жатқаным қате. Аударамыз. Ол сөйлеген көп, бірақ қазір ол өте тыныш. Ол кезінде сөйлеген көп, бірақ қазір ол өте тыныш. Деп жүреді. Кезінде ол сөйлеген көп. Сонда she used to, D варианты болады. She used to. Міне осы D варианты келеді. Келесі, she, her old phone when she was expected to get a new one. Так, біріншіден қараңдар, қайтадан істейміз солай. Мынау бізде қазіргі момент, мынау бізде өткен шақ, мынау бізде болды мына жақта. Оған дейін ол телефонын жөндеді. Ол сәйкесінше мынау өткен шақта, өткен шаққа дейін бізде не болды? Past perfect. Жауаптардан past perfect іздейміз. D варианты болады. Балалар, мен сендерге past perfect көрсеткем. Міне мынау бізде өткен шақ. Өткен шаққа дейін болған нәрсенің барлығы бізде past perfect деп аталады. Міне осы себептен осы жаққа қоямыз. Сөйлемді аударамыз баяғыдай. Келесі. Define the function of the infinitive in the sentence. То есть, инфинитивтің сөйлемдегі жұмысын табыңдар деген сияқты. Қандай жұмыс атқарады сөйлемде? Міне инфинитив мынау, ол сөйлемнің басында. Сөйлем басында болса, сәйкесінше ол бізде не? Ол бізде бастауыш болады. Болды, өте жеңіл. Кеттік. Convert into reported speech. Так, reported speech-қа аударамыз. Қараңдар, мынау бізде не? Haven't, have. Бізде аударылып кетеді. Неге? Had-қа, то есть, анаған. Present perfect бізде past perfect болып кетеді. Haven't болса, hadn't. Say that I hadn't емес, that she hadn't. Said she hadn't. Міне, she hadn't, B. She hadn't. Міне қараңдар, А вариантында I hadn't деп тұр. А бізге айту керек, ол айтты, ол саяхаттамағаны жайлы. Сонда Б варианты келеді. Келесі 22. Мынау бізде conditional. If тұрса бізде conditional. Мынау бізде өткен шақ, сәйкесінше бұл екінші conditional. Мына жақта бізде болады would. 1, 3, 5. А варианты. 1, 3, 5. Немесе баланс санына келтірсеңдер болады, сол кезде де шығады. Conditional жеңілірек 22-ші сұрақта. Кеттік. Complete the sentence in passive voice. Passive voice іздейміз. Так, жауаптарынан талқылайық бірінші passive voice. 1, 7 и 8. 1, 7, 8 passive voice. Так, ондай жауап бізде бар. И мағынасын қараймыз. Бұл білінген бірнеше ежелгі құрылғылар, осындай теорияны айтқаны, бұл сенілген, бұл ойланған. Мағынасы бойынша да келеді. 1, 7, 8. Және бізде екі вариант бар. Үшеу тұрғанда вариант бар. Сондықтан D келеді. Келесі 24. Так, for with infinitive construction. Так, for. Міне бізде for, міне infinitive бар. C. Келесі complex subject. Ол бізде Б. И complex object ол бізде А. CBA. CBA бізде С вариант міне. CBA. Не, бәрі тұр. Complex object with infinitive construction. Мына жақта оларда кішігірім қате бар. Мына жақта бізде жазып тұр. Complex object плюс infinitive. Бірақ ол жақта А вариантында қарасаңдар infinitive мүлдем жоқ. Осындай кішігірім қателер болып тұрады. Find the mistake in the paragraph. То есть, мен қаламен жазылған сөздердің қайсы қате деген сөз ғой.
Well known бәрі нормально. She is the queen of 16 countries, but... lives болады мына жақта. Неге мынау lives болады? Өйткені she. She lives. Over 1,000 years. 1,000 деген сөзбен бәрі дұрыс. Мына артиклге қарамаңдар. Бізге 1,000 деген сөз керек. She holds enormous power over her subjects, but rarely gets. Міне көрдіңдер ма? She gets. Бәрі нормально. Queen, то есть she has. Бәрі орында тұр. Сонда бізде қате мынау leaves. Б жауабы осы болып табылады. Қалған сөздердің барлығы дұрыс болып табылады. Find the mistakes. Міне бізге қатені табу керек. Балалар, менде де бұрында сондай прикол болушы еді, типа ағылшын тіліне сөйлегенде мен қате деген сөзді error деп айтушы едім. Ол кәдімгідей компьютермен қолданатын балаларды көрсетеді. Қате дегенді ағылшынша өтініш error деп айтпаңдаршы. Mistake деген сөзді үйреніп алған. Mistake дегеніміз қате деген сияқты. My mistake, your mistake, find the mistake деген сияқты сөздер. Find the error деп келмейді. Екеуі синоним. Mistake және error екеуі синоним. Бұл мағынада. Бірақ қолдану мағынасы әртүрлі болып табылады. Error дегенде біз қолданады техникалық қателерде. Мысалы, роботтың ішіне қате бар, компьютердің ішіне қате бар, программаның ішіне қате бар. Білмеймін, бір техникалық құрылғының ішіне қате бар. Сол кезде error деп аталады. Mistake дегеніміз қалған барлық қателерді, адамның қатесін, текстің қатесін, әдейі жасалған қателердің барлығы mistake деп аталады. Господи, басталды мыналар. What is meant by gated community? It's a residential area that is literally fenced off from the rest of a town and privately guarded. Қараңдар, мына жаққа табар алдында соңына дейін оқып шығыңдар бәрін. Usually the rich and the famous, for instance, a lot of the country's top football players. Келесі аударамыз. What is meant by gated community? Жабық ұйымдар, жабық ұйымдардың ішінде қандай ұғым тұр? Ол нені білдіреді дейді? Жабық ұйымдар деген нені білдіреді? It's a residential area that is literally fenced off from the rest of a town and privately guarded. Бұл сондай әдейі жасалған жер, әдейі қоршалған жер. Тікелей айтқанда бұл қалған қаладан қоршалған және қорғалған. Сонда жабық ұйым дегеніміз қаланың қалған бөлігінен жабылған, қоршалған орта болып табылады. Ары қарай оқимыз. Мына жаққа ешнәрсе әлі қоймаймыз. Usually the rich and the famous, for instance, a lot of countries' top football players. Әдетте бұл бай және атақтылар, мысалға, өте көп мемлекеттің атақты футбол ойыншылары. Сонда бізде әңгіме не болып жатыр? Жабық ұйымдар жайлы, және олар жабықтыр, және мына жақта бізге соңында подсказка берді, андай футбол ойыншылар, бай адамдар, атақты адамдар. I wouldn't be happy living like that. In brief, what sort of people live there? Міне, до конца оқымай қойса да болады, мына жақта жазып тұр. Шын мәнісінде қандай адамдар өмір сүреді сол жақта? Вот осы Б вариантын қойып көрейік. Шын мәнісінде қандай адамдар сүреді ол жақта дейді. Көп жағдайда бай және атақты, мысалға, өте көп мемлекеттің атақты немесе керемет футбол ойыншылары. Міне, қандай адамдар өмір сүреді? Б келеді. Соңына дейін оқып шығайық. It might suit people of a nervous disposition. Are they common in Europe and America? Қараңдар, Европа, Америка дейді. Жауабында Европа, Америка деген жоқ. That doesn't necessarily make them particularly safe. Безопасность, қауіпсіздік жайлы әңгіме болып жатқан жоқ. Деді болмайды. Мен бақытты болмасайдым сол жақта тұрсам. Ондай ол келмейді мына жаққа. Кәдімде оқу сауаттылығы сендерге сөздерді білу керек. Егер сөз білмесеңдер, балалар SDU-ға қатыспай қойсаңдар да болады. Мынандай типа наугад ұтып алам. Сондай қалай айтсам. Сондай наивный, түсінбейтін адамдардың логикасы байқамай ұтып алам. Қорықпаңдар, мына жаққа жақсы балалар қатысады. Олар сендерге шанс қалдырмайды. Келесі. How are you getting on with the book of short stories James gave you? Қалай сен оқып жатсың мұна қысқа хикаялармен Джеймс саған берген? Why was that? Well, all the stories. Қараңдар, мына жақта қысқа оқиғалар деді, Джеймс саған берген. Неге дейді? Өйткені бұл хикаялар біртүрлі заттарды
біртүрлі заттарды кәдімгідей көрсетеді, кәдімгі заттарды біртүрлі көрсетеді. Бұл маған мешіт жасайды дейді. Біріншіден бұл маған мешіт жасайды дейді. Сонда мына жақта ол мынандай шағымданды хикаялар жайлы Джеймс оған берген. Сосын оның досы сұрады, неге сен солай ойлайсың? Содан кейін қайтадан шағымданды ол. Сонда екі рет шағымдану болады. Логикалық түрде біз түсінуіміз керек. Мына жаққа біз нені қояды екенбіз? Міне, жақсы еш нәрсе айтқан жоқ, ол fine now дейді. Мына жақта бізде негатив сияқты шағымданған. Менің әлі бастамадым келмейді. Мынау да келмейді. И автобиография жайлы әңгіме жоқ. Міне, де келеді. Бұл тым жаңа мен үшін, және тым әдеби дейді. Қой көрейік. Саған қалай анау Джеймс берген саған қысқа хикаялар қалай болып жатыр? Бұл тым жаңа хикаялар мен үшін, және олар тым әдеби тілмен жазылған дейді. Неге солай болып қалды? Өйткені барлық хикаялар біртүрлі заттарды кәдімгі етіп көрсетеді, кәдімгі заттарды біртүрлі етіп көрсетеді, және бұл маған мешіт жасайды. Міне, кәдімгідей барлығы әдемі келіп қалды. Сонда D вариантын қойсақ болады. Бұл шын мәнісінде жеңіл мәтіндер емес. Кәдімгі ойлану керек мәтіндерде. Келесі. In Germany, only 1 in 5 workers is a trade union member. That wouldn't be as easy as it sounds. Мына жақта ол бір супер ақыл кеңес айтып жатыр. И ол жауап берді. Бұл ондай сен айтып жатқандай жеңіл болмайды дейді. A fair proportion of the lower house of parliament are union officials. Келесі моментте ол не айтады? Lower house of parliament. Мемлекеттің парламент жайлы айтып жатыр. Мемлекет үкіметтің құрылғысы жайлы айтып жатыр. Сонда көрінер ма? Мына жақта ол біріншіден ақыл кеңес айтты, екіншіден мемлекет туралы айтты. Government деп қоямын. Қалған маңызды емес. Is that so? Бізге маңызды емес. Мен білмеймін, сондықтан не проблема? Жоқ, келмейді. Then why doesn't the government simply confront the unions? Так, мынау келуі мүмкін. Міне мемлекет бар. Бізде ақыл кеңес айтып жатыр. So the unions can have much power. Жоқ. Then why is the power so great that they are regarded as a kind of shadow government? Мынау сұрақ ақыл кеңесі мына жақта жоқ. Shadow government деген жайлы әңгіме мүлдем болған жоқ. But they still make their presence felt in various ways. Так, мынау да ақыл кеңес емес. Бізде міне Б варианты келеді. Сонда айтады, Германияда тек қана 5 жұмыскерлердің біреуі ғана андай айтамын, қазақшасы қалай еді? Профсоюз мүшесі болып табылады. Онда неге мемлекет сол ұйымдарға көмектеспей ма, әлде оларға қарсы шықпай ма деген сияқты. Бұл сен айтып жатқандай жеңіл емес. Өйткені парламент мүшелерінің өте үлкен бөлігі неге мемлекет оларға қарсы шықпайды? Бұл сен айтып жатқандай жеңіл емес. Өйткені парламент мүшелерінің көп бөлігі профсоюз мүшелері болып табылады. Міне осындай бізде кәдімгідей логикалық келіп қалды. Неге мемлекет профсоюздарға қарсы шықпайды? Бұл сен айтып жатқандай жеңіл емес. Өйткені парламенттің көп бөлігі профсоюз мүшелері болып табылады. Господи. Мен даже чилі кеттім ғой. Келесі. Mary's very excited about something. Do you know what? Yes, she's won a high school competition for a science project. So, yes, so am I. Мына жақта бізде подсказка тұр. Көрінер ма? So am I. Ағылшын тілінде мынандай ереже бар. Қалай сен сұрақ қоясың, жауабы да тура сондай болады. Сонда мына жақта сұрақ бізде I am немесе are you деген сияқты болу керек мына жақта. Мына жақта сұрақ are you болса, ол I am деп жауап береді. Дұрыс па? Дұрыс. Мына жақта сұрақ I am деп тұрса, ол айтады, тоже I am деп айтады. Міне осында екі вариант іздейміз. Міне, I'm so pleased for her. Содан кейін мынау келмейді. Мынау мәтін өте жеңіл, өздерін аударып алсаңдар болады. Ешқандай Германия емес.
И С варианты міне жеп-жеңіл табылды. И мағынасынан көреміз енді. Мэри өте қуанышты бір нәрсе үшін. Сен білесің ма не үшін? Я, өткен ол ұтып алды жоғарғы сыныптардың научный проект, ғылыми жобаны ұтып алды дейді. Ол шынымен ұтып алды ма? Мен сондай қуаныштымын ол үшін. Я, мен де қуаныштымын. Я, мен де. Міне мағынасынан да бізде келіп тұр. С варианты келеді. Молодец, Мэри. Құдай, ентідан, Құдай сен құтқарыпты. Келесі, Jennifer, you know, I took a course in finance, but I really cannot follow these arguments that are going on concerning the stock markets. Вот, мынау реально қиын мәтін. That's because in finance, textbooks, markets are perfect and stock prices reflect all available financial information. Сен білесің ба, мен оқып жатырмын финанс жайлы курс, бірақ мен шынымен қабылдай мына ережелердің артынан барай алмай жатырмын. Біз оқып жатқан дейді. Бұл өйткені финанс кітаптарында нарық жүйесі көбіне идеалды болып табылады. Және оларда бәрі теория түрде болады дейді. Ол мына жаққа бір нәрсе жазады, содан кейін ол мен келіседі. Can they do something to ensure that individual stocks are more accurately valued, but how are investoрлар жайлы әңгіме вообще болған жоқ? Are genuine earnings actually appreciably lower than investoрлар туралы әңгіме болған жоқ? I suppose you are actually saying that in the real world this is not the case, is that it? Міне де болады. Міне, қараңдар. Мен ойымша, сенің айтып жатқаның шынайы өмірде бұл жұмыс істемейді. Дұрыс па? Я дейді. Міне, қайталай айтамын. Басында Дженнифер айтады. Білесің ба, мен финанс оқып жатырмын, но что-то маған бәрі ұнамай жатыр дейді. Колин оған жауап береді. Я, әрине саған ұнамайды, өйткені финанс кітаптарының барлығына бәрі өтірік, идеальный жағдайлар келіскен. Сонда Дженнифер жауап береді, біздің жауабымыз. Сонда мен ойымша, шынайы өмірде басқаша болады. Дұрыс па? И Колин оған жауап береді. Конечно, братишка, қарындашик. Дженни деп, Дженнифер, Джейло деп. Міне сондай Д варианты болады. Қалған варианттар қуып кеткен, қараш. Просто нереально қудырып тастаған әңгіме міне. Гэмблинг жайлы вообще әңгіме болған жоқ. Инвесторлар туралы мүлдем әңгіме болған жоқ. Мынандай сұрақтарда көбіне былай болады, типа, о, господи, қандай көп вариант, не деген көп сөз, мен точно шеше алмаймын. Бірақ жай ғана варианттарына қарап, әрбір варианттың мағынасын түсінуге тырысыңдаршы. Аударудың қажеті жоқ, мағынасын. Мысалы, Б варианты инвесторлар, С варианты инвесторлар. Инвесторлар туралы мүлдем әңгіме болған жоқ. Can they do something to ensure that individual stocks are more accurately valued? Қайтадан, А вариантында individual stocks деген жайлы вообще әңгіме болған жоқ. Individual stocks жайлы әңгіме болған жоқ. И Е вариантында мысалы, қайтадан, stocks is basically a form of gambling. Міне. И Е вариантына мұқият қараңдар. Сонда what do you think депті. What do you think? What do you think деген сен не ойлайсың? Сен не ойлайсың деген сұраққа сен айтпайсың ғой. Я деп. Сен не ойлайсың деген сұраққа сен жауап бересің. Өйткені мынау. Я деп жауап беруге болады. Тек қана қандай сұраққа? General question'a, блин. Сонда міне Д варианты дұрыс болады. Е варианты осы үшін қате. Соңғы жағында. Сендер қоя алмайсыңдар мынаны what do you think дегенді мына жаққа. What do you think деген сұраққа exactly деп жауап бермейсіңдер. Соқтан осылай. Так, аяқтайық. Давайте былай істейік. 30 репост, и мен тағы бір нұсқа талдаймын осындай SDU-дан.